Биыл бастау жобасы аясында 900-ден астам солтүстік қазақстандық кәсіпкерлік саласының қыр-сырын меңгерген. 143 теріскерліктің жобасы арнайы комиссияның жоғары бағасына ие болып, үкімет тарапынан қаржылай қолдау тауыпты. 200 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі грантқа ие болғандардың бірі Гаухар Ахметжанова. Петропавлдық нәзікжанды мемлекеттік қаражатқа қарттар үйін ашып, жалғыз қалған зейнеткерлерді қамқорлығына алып отыр. Жаны жомарт жерлесіміздің игісі жайлы толығырақ Маржан Қасымбек баяндасын. А у меня родни никого нет. Мужа похоронила, дочек похоронила. Альбина Кушкаренко жанына жақын жандардың бәрінен айрылған. Жападан жалғыз қалған қария бұрын қаладағы жатақханалардың бірінде тұрыпты. Төрт қабырғадағы жалғыз жұбанышы теледидар болған. Сондай күндердің бірінде зейнеткердің жағдайын нашарлап, инсультқа ұшырайды. Бірнеше ай бойы үйіне әлеуметтік қызметкер келіп көмектесіп тұрған. Қария екі апта бұрын қаладағы қарттар үйіне көшуді жөн көреді. Жұмыс істеп жүрген кезде жалғыздығым байқалмайтын. Зейнетке шыққан соң біраз уақыт не істерімді білмей жүрдім. Түрлі ой мазалап, оның үстіне ауруымды асқынып, өмірден жалыға бастадым. Кейін қарттар үйіне баруға шешім қабылдадым. Қамқорлық пен қолдаудың арқасында Альбина Ивановнаның беті бері қарап қол аяғы қозғала бастаған. Жүріп тұруына іскер нәзік жанды Гаухар Ахметжанова көмектеседі. Большая помощь чувствуется. Гаухар күндіз-түні қасымнан табылады, жағдайымды жасап қолынан келгенше көмек көрсетуде. Керек кезде жедел жәрдем қызметкерлерін шақырып береді. Күніне екі рет таза ауа жұту үшін далада серуендетеді. Тамағымды да уақытылы беріп тұрады. Көрсетілген көмегі үшін зейнетақымның бір бөлігін беріп отырам. Жалғыз қалған қарттарға қолдау көрсету Гаухар Ахметжанованың бала кезгі арманы болыпты. Баспанадан, мейірімнен де айырылған жандарды құшағына басу үшін қарттар үйін ашқан. Келушілер өзін үйдегідей сезінсін деп мекемеге керек жарақтың бәрін сатып алыпты. Шақыру түймесіне дейін бар. Подала документы все. Бала кезгі арманымды жүзеге асыру үшін бастау жобасы аясында екі апталық курстан өттім. Білімімді жетілдіріп, кәсіп ашудың жолдарын үйрендім. Дайындаған жобам қазылар алқасының көңілінен шығып, шамамен 600 мың теңгенің грантын жеңіп алдым. Мемлекеттен берілген қайтарымсыз грантқа әскер келіншек демалуға арналған және жатын бөлмелерді жайлы етіп жабдықтаған. Үстел мен орындықтар, диван мен оңға жоқ төсек орын алған, ал нысанның өзін жалдап отыр. Для них будет обеспечено. Зейнеткерлерге тәулік бойы қызмет көрсеттім. Тамағын пісіріп, жағдайын жасайтын да өзім. Қажет кезде шашын қиып, тырнағын алам. Дәрілерін уақытында ішуін қадағалаймын. Егер келушілер саны көбейіп жатса, Гаухар Ахметжанова жанына көмекшілерді де алмақ ниетте. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.